Бүгін Матиас Кассен үшінші айналымда қапалдық біткен жас талант. Енді бұл салмақта олимпиада ойындарына қатысатын дәл осы арбузов болу керек те шығар. Бейтарап атлеттер. Тасо Григалашвили осымен төртінші жыл қатарынан осы салмақта финалға шығып отыр. Дәл қасында көрдіңіздер, Георгий Сардалашвили де көзге түсіп қалды. Бұл жігіт әлем чемпионы атанып үлгерді. Жарыстың бірінші күні. Не, Ли Джун Хван әлемдік рейтингте әлдеқайда жоғары тұр екен, үшінші орында. Соңғы Азия чемпионатының жеңімпазы, Португалияда гран-при турнирінің қола медаль иегері, Токио гран-слэм турнирінің 2023 жылы жеңімпазы атанған Болтабоевпен бір мәрте күрескен бұл спортшы және Джун Хван. Бұл белдесуде жеңіске жетті. Енді Шарафеддин жақсы бабында екен көріп отырмыз. Осы жылы Тбилисиде финалға дейін жетті гран-слэм турнирінде. Азия чемпионатында қола медаль үшін күресіп, сәл ғана жақын қалған еді қола медаль еншілеуге. Қазақстан барысы гран-слэм турнирінде жеңімпаз атанып, міне енді бүгінде тәп-тәуір күресіп шықты. Ильяс Ильядис өзбек құрамасының бас жаттықтырушысы. Да, легендарный олимпийский чемпион, трехкратный чемпион мира, самый молодой чемпион олимпийских игр в истории мирового дзюдо. В 17 лет, кстати, он стал им. Ильяс Ильядис, грек грузинского происхождения, выводит сейчас Шарафутдина Болтабоева на татами. Уже многие годы является Ильядис тренером, играющим, можно сказать, тренером. Ну, то есть он, наверное, не выступает, но активно спаррингуется со средневесами и тяжеловесами узбекской сборной и передает им свой бесценный опыт. Соның нәтижесінде шығар, қазір мне дәл осы 81-90 келі, 100 келі салмақ дәрежесінде мықты палуандар көп Өзбекстан құрамасында. Белдесу басталып та кетті. Болтабоев бірден шабуыл үстінде. Ну, интересная деталь. Ильядис выиграл Олимпиаду 2004 года в Афинах в 17 лет. И на той же Олимпиаде он выиграл 81 килограмм, а в 90 килограмм выиграл Зураб Звиадаури из Грузии, который является его двоюродным братом. То есть два брата выиграли Олимпиаду по дзюдо на одних играх. Не, бір жұлқып көрді, өте жылдам. Қазір енді бұндай қимылдар үшін Болтабоевқа ескерту беруі де мүмкін. Болтабоева, вы, уважаемые зрители, видели буквально неделю назад в Астане, когда он выиграл турнир Қазақстан барысы большого шлема. И вот спустя неделю борется уже за бронзу чемпионата мира с опытным корейцем Ли Джун Хваном. Очень быстрый, динамичный, резкий кореец. До этого одну схватку они провели в рамках IGF, и в этой схватке победу одержал Ли Джун Хван. Ой, бар-бар-базари! Какая классная катагурума, этот бычок со стороны Ли Джун Хвана. Чистая вазари. Өте салқынғанды. Высоко начал делать этот прием. И словно использовал инерцию своего соперника Ли Джун Хван, начал Болтабоев приседать назад, тем, чтобы противостоять швунгу, рывку корейца. И кореец, воспользовавшись этим, противоположную сторону отыграл и бросил Болтабоева на вазари. Я, қазір енді өзбек спортшы салған тұлады. Бірақ Ли Джун Хван әлдеқайда ыңғайлы тұстан ұстап алады сияқты. Очень резко борется Ли Джун Хван. Быстрые попытки, заходы и выходы на прием. Я жаңа сейвнаге кірді, қателігін түсінді. Тут же выскочил и остался еще и на ногах стоять. Болтабоев бұны тіпті аңғарып та үлгерген жоқ, не болған. Қарымта шабуыл жасауға ешбір мүмкіншілік берген жоқ. Оу! Дернул руку сейчас Болтабоев сопернику. Болтабоев, кстати, лицом нашего чемпиона Азии по вольной борьбе Нуржана Катаева похож. Ескертіл берілген жоқ бұл жерде, енді әдейі жасалынбаған түсінікті. Но очень резко борется Ли Джун Хван, конечно. Постоянно, молниеносные атаки. Ибер 21 жаста. Да, 21 год. А уже 3 выигранных гранд-слэма.
Азия чемпионы болды осыдан екі шапта бұрын Гонконгта. Да, еще и действующий чемпион Азии. Бүгін Ли Джун Хуан Джоао Фернандо қарсы бастады. Екінші айналымнан шықты жарыс жолына. Португалия палуан еш қиындық сұлтып, одан кейін Юхей ойын ұнытты. Жапон палуан Карапетян Давид тұтты. Бейтарап атлеттер командасының өкілі. Бірақ Тато Григалашвилиден айласын асыра алмады жартылай финалда. Ну, кстати, Ли Джун Хуан также серебряный призер азиатских игр прошлого года. Я напоминаю, азиатские игры были перенесены с 22 на 23. Ой, какая классная подсечка. Мне показалось, что в базаре было там. Хотя успел руку вывернуть. Был тобой. Успел, да, успел все-таки локоть выставить и избежал падения на бок Болтобоев, но очень опасно атаковал, да, по сути. Очень молниеносно борется. Вот сейчас точно будет в азаре. Довернул. Довернул Ли Джун Хуан этот прием. Әлем чемпионатының жүлдегері атанып отыр, 21 жасар кәріс палуаны. Причем второй раз подряд в карьере. В прошлом году он был в Дохе третьем, и в этом году вот стал в Абу-Даби, также бронзовым призером чемпионата мира. Тұрақтылық, шеберліктің белгісі. Саша Қатаның екінші жыл қола медаль еншілеп отыр. Ал біз екінші қола медаль үшін белгісін күтеміз. Тәжік палуаны Сомон Махмадбеков. Гүржіпауана Димитрий Гучилаидзеге қарсы қола медаль сарапқа салатын болады. Енді алда олимпиада ойындары күтіп тұр. Сөзсіз 21 жасар Ли Джун Хуан Париж олимпиадасында үміткерлер қатарында болады. Қазір Шарапеддин Болтабоевқа қарсы белдесуінің ең қызықты деген сәттерін бір тамашалап шығайық. Міне алғашқы Иппун Вазари кешіңіздер. Вазари алған сәт. Катагурума әдісі. Және екінші Вазари еншілеген сәт міне. Дизесіне қонған сияқты еді, қорғанған сияқты еді, бірақ соңына дейін айналдырып-айналдырып ақыры жеткізді. Лишнее подтверждение тому, что прием всегда нужно доделывать до конца. Докручивать, докручивать до конца. Вот как вкладывается постоянно в этот прием Хидаят Хидаров, вот свою катагуруму, постоянно, словно аллигатор постоянно докручивает этот прием. И закономерно становится чемпионом на многих турнирах, в том числе и впервые в карьере стал здесь, в Абу-Даби, чемпионом мира. Албыз Сомон Махмадбековпен Димитрий Гучилаидзеден күтеміз. Бұл салмақты айтпақшы қазақстандық спортшы болды ау баста. Бұл Абылайхан Жұбаназар өкінішке қарай денсаулығы сыр беруіне байланысты. Ресми ақпарат осындай. Сыр беруіне байланысты. Татами шыққан жоқ бүгін Купецкий Адам, оның алғашқы қарсыласы болу керек еді. Адам белдесіз келесі айналым өтіп Аттила Унгварид ұтты, бірақ кейін барып дәл осы Болтабоевқа есе жіберген болады. Кстати, да, Абылайхан Жұбаназар должен был выступать сегодня, но по состоянию здоровья, а так гласит официальная версия, не вышел бороться против польского дзюдоиста. И на этом свое выступление прекратил на этом чемпионате мира. У нас схватка за вторую бронзу. Махмадбек Махмадбеков, выступающий под нейтральным флагом, таджикский дзюдоист. А, вернее, таджикский, я его с Самоном Махмадбеком его перепутал, к сожалению. У него также есть родной брат Сомон, это очень интересная деталь. 81 килограмм борется Махмадбек Махмадбеков, а... Керсенче. Ой, Самон Махмадбеков, 70, а 73 Махмадбек борется Махмадбек Махмадбеков. Причем Махмадбек борется за команду России и выступает сейчас в нейтральном статусе. Они оба являются родными братьями, родились и выросли в России, но
Самуон принял решение вернуться и выступать за историческую родину. Махмадбек борется в весе 73 килограмма. Здесь мы тоже на чемпионате мира его видели. Он остался за чертой призеров. Өткен жылғы Қазақстан барысы Гран-слэм турнирінің жеңімпазы. Бұл спортшы айтпақшы, одан бөлек гран-при Душанбеде өткен жылғы сол турнирде топ жарған болатын. Дмитрий Гочилаидзе, назарларыңызда, үлкен турнирлерді көп көзге түскен жоқ, бірақ осы жылы Душанбеде міне алғаш рет Гран-слэм турнирінде жүлде алған спортшы. Если мне не изменяет память, Самуон и Махмадбек оба выиграли в прошлом году Казахстан Барысы. Один 73, другой 81 килограмм под разными флагами. Я дұрыс өткен жылы Махмадбек те Самуон да Астанаға келіп алтын алып кеткен болатын. Ну, грузин сегодня сразу два дзюдоиста борются за награды. Гочилаидзе, 24-летний бронзовый призер турнира «Большого шлема» в Душанбе. Это его наивысший результат пока в карьере. Борется с очень опытным Самуоном Махмадбековым. Ну и в финале знаменитый Тато Григлашвили будет бороться с Тимуром Арбузовым, выступающим за нейтральную команду. Өте белсенді партады Самуон Махмадбеков. Өзара айтпақшы бұлар бір мәрте күрескен, және есе 1-0 Махмадбеков алды әзірше. Ресми IGF аясындағы жарыстарды алатын болсақ, әзірше нәтиже осындай. Ыңғайлы ұстаудың амалын дейді ең алдымен. Ұстау үшін күреседі, одан кейін барысқаны. Негізгі шабуыл басталы. Бір-бірлерін қолдарын орал алып отырсын. Тамаша Махмадбеков қазір бір жұлқып көрді. Продолжается у нас тактическая борьба за захват. При этом каждый из дзюдоистов старается рукав законтролировать своего соперника с тем, чтобы не дать взять излюбленный захват сопернику. Попытка захода на Осудагари со стороны Махмадбекова. Сонгрет Азия чемпионатында күрескен болатын. Самуон Махмадбеков үшінші орынмен аяқтады бұл жарысты. Ал Гочилаидзе Дмитрийді біз Душанбедегі турнирде көрдік соңғы рет. Гочилаидзе де қола медальмен аяқтады бұл турнирді. Сейчас, наверное, будет первая шида. Е. Его получает Гочилаидзе. Продолжается у нас борьба за захват. Верхний захват пытается сейчас Самуон Махмадбеков взять. Попытка захода на Осудагари. Заднюю подножку с его стороны. Ну, внимательно Гочилаидзе контрит эти попытки. Я здесь шабул будет, мне далился. Барбалер встал, амалдар, не, хайта-хайта мне. Как будто больше на руках борются оба дзюдоиста сейчас. О, жаман емес қазір жақсы кіреді. Хорошая попытка захода на Осудагари, но выпустил захват в последний момент Махмадбеков, и грузин не дал себя бросить. Попытка захода сейчас на болевой на руку со стороны Махмадбекова. Уходит опять Гочилаидзе, прячет локоть под себя. Понимает, что нельзя с Махмадбековым расслабляться в партере, и это может быть чревато для него. У нас одна минута, чуть больше остается до конца схватки, и при этом второе шито получает именно Гочилаидзе. Я енді Махмадбековтың бір ғана жоспары қалады бұл жерде. Қазір қарсыласына ескерту алып беру болды. Ну, либо обоюдная шида. Бұл жерде Гочилаидзені де күрестірмей жүріп алу керек. Жаман емес. Қарсыласының қолын орап алып, өзінен бірге тартып алуға тырысты. Сейчас будет на удержание пытаться перевернуть Махмадбеков своего соперника. Но судья поднимает обоих дзюдоистов в стойку.
Мариус Визер, президент Международной Федерации Дзюдо на ваших экранах, который действительно огромную работу провел. За захват рукава изнутри Махмадбеков получает первое шидо в этом поединке. Я казаренда голден скорда да. Крюсит турлер бар. Сонка секундтар дейшку тәукелі тұғымас бұл жерде. Қайта-қайта мне осы тогари. Сомон Махмадбековтың көзде бүгені. Ну хорошо Махмадбеков борется. Постоянно атакует. Как будто чуть быстрее он. Гучилаидзе. Пока Гучилаидзе думает, Махмадбеков успевает одну-две попытки обозначить. Пусть они не совсем реальные, но активность ему приносит. Я негіз уақыт аяқталды. Голден скор тамашалайтын боламыз. Қазір алғашқы ұпайға дейін күреседі. Я алғашқы ескертуге дейін. Димитрге қатысты бұл әрине. Ең алдымен. Бір жақтан ұстады. Қазір аяқталды. Және чуть-чуть было не довернул Гучилаидзе. Это коронный его прием. Постоянно он на него заходит в течение всей этой встречи. Харай Гоши. Нужно сейчас Махмадбекову обязательно ногу вытащить. Вытаскивает он ногу. И попытка захода на удушающий прием. С его стороны. Хотел удушающим забеганием сейчас сделать Махмадбеков, но вывернулся Гучилаидзе за последний момент. Мне вот сюда баспин бар тохта двое мне. Татами бар баспин сол. Был сюда и на тайник тип не специально газер. Перешли какие держах сыграли двое. Кстати, да, это движение могли бы росли как дайвинг. Ну, сюда вон чистый пинг. Отделался легким испугом, можно сказать, Махмадбеков получил второе шида. Лозак полдо, сонг шабул за саган сомонгар, парта ты шабул да, да, брат, сомонгар мыска. Шида бир вотер, исип тинесте. О, джакси гэнде тагда. О, это Мазари, это Мазари. Именно эта оценка приносит Сомону Махмадбекову бронзу чемпионата мира. Я. Гучилаидзенің өзінің әдісін өзіне қарсы қолданды. Қазір қарымта әдіс. Гучилаидзе тағы да қарсыласының қолын қолтықтасына салып алып әдіс жасайын деп еді, бірақ Махмадбеков екі аяқтан бірдей шауып түсірді қазір. Ну это его первая бронза взрослого чемпионата мира. Бұрын жастар арасындағы әлем чемпионы болды, әлем чемпионының жүлдегері болды. Міне енді жаман емес жалпы Гучилаидзе үшін де жақсы көрсеткіш. Соңғы кездері жақсы күресіп келе жатқан жас палуандардың бірі. Түсінікті, бұл салмақта тату Григалашвили бар, оның көлеңкесінен шығу қиын болады әрине. Что интересного, 4 года назад, уже даже 5 лет назад, в 2019 году, Сомон Махмадбеков боролся уже за бронзу чемпионата мира среди взрослых. Проиграл, стал пятым, но в том же году выиграл чемпионат мира среди юниоров. Впервые в карьере. Алло, біз дәл осы тәжік палуанның бүгінгі жолына келетін болсақ, жарыс жолын алғашқы айналымнан шықты. Зубко, Даниил Дотто, Франция, одан кейін бар. Фрэнк Дэвид Дотто, Нидерланды палуаны, Мысыр елінің өкілі Абдель Гани, Абдель Рахман Дотто. Бірақ ширек финалда Тату Григалашвилиге есе жіберді. Одан кейін Жванш белдесуінде Карампетян Давидтен басым түсті, бейтарап атлеттер командасының өкілі. Міне енді қола медаль еншілеп отыр. Кеше Эмомали Нурали күрескен 73 келі салмақ, 66 келі салмақ дәрежесінде кешінді. Қола медаль үшін бірақ медальсіз қалды. Бүгін міне тәжік құрамасы қола медальға қол жеткізе алды ақыры. Ал біз финалды күтеміз, құрметті көрермен. Бұл салмақта финал өте қызықты бізде. Тату Григалашвили Тимур Арбузовқа қарсы. Арбузов енді өте жас палуан, небәрі 20 жаста. Соған қарамастан көзге түсіп үлгерген жігіттердің бірі. Қазір бұл екі спортшының татамиде пайда болған сәтін күтеміз. Жоғарыда айттық қой, енді 2019 жылдан бері 20 жылы әлем чемпионаты болған жоқ. 19-дан бастап осы уақытқа дейін есептеңіздер, барлық әлем чемпионаттарының финалдарында Матиас Кассе күрескен болады.
19-да отынды, 21-ші жылы отынды, 22-23-ші жылдары финалды отынды. Бірақ тұрақты түрде әлем чемпионатының финалында жүрген жігіт. Міне осы жолы Қатарынан 5-ші рет шығуға мүмкіншілік алмай алған жоқ. Өйткені Тимур Арбузов 3-ші айналымда Матиас Кассенің мойнына 3 шайбалық қойып жеңіп кеткен болатын. Патрика спортшының жүріп өткен жолымен де бізді таныстыратын болады. Арбузов міне 5 белдесу өткізген жарыс жолына алғашқы айналымынан шықты. Алғашқы айналымда Арбузов Мохаммед Абдулрахманға қарсы күресті, Мысыр елінің өкілі Осай Коми. Келесі айналымда Марокко палуаны Моути Ашрафқа қарсы күресті. Бұл жерде бір вазаримен ғана жеңіске жеткен болатын. Ал үшінші айналымда Матиас Кассеге қарсы біраз тертеуге тура келді енді. 3-1-де Шиданың арқасында жеңіске жетті. Қалғанымен жеңістің аты жеңіс. Одан кейін Шарафеддин Болтабаевты ширек финалда ұтты. Бұл жерде бір вазари. Жартылай финалда дәл осы міне Димитрий Гочилаидзені Осай Комиге ұстап алған болатын. Жаңа ғана біз бұл палуанның да өнерін тамашаладық. Міне сөйтіп финалға дейін жетті. Алғаш рет күресейін деп жатыр айтпақшы Григалашвили мен Арбузов өзара. Бұрын соңды үлкен турнирлерде жолықпаған. Ал Григалашвили жайлы не дейміз? Соңғы екі әлем чемпионатын жеңіп келе жатқан спортшы 21-ші жылы финалда ұтылды, 22-23-ші жылы жеңді. Міне енді 4-ші жыл қатарынан әлем чемпионатының финалында. Жарыс жолына 2-ші айналымнан бастап шықты. Кавелиус Тимон ұтты. Хансо Кумаки минутқан болатын шеттетілді белдесуден. Одан кейін Ведат Албайрак тұтты. Бұл Түркия елінің атынан сайысқа түсетін спортшы. Ширек финалда жаңа ғана қола медаль еншілеген жас тәжік палуаны Сомон Махмадбек ұтса, жартылай финалда тағы бір қола медаль еншілеген Ли Джунхван ұтты. Енді бұлай оппозицияларын салыстырып көрсек, Арбузов пен Григалашвилидің бұл жарыстағы Григалашвилидің оппозициясы сәл жоғары көрінеді, енді шыны керек. Бірақ міндетті түрде мысы басым болады деген сөзіміз. Енді қатарынан екі әлем чемпионатында жеңімпаз атанып келе жатқан Григалашвилиден бүгін барлығы да жеңіс күтеді. Да, у нас финал веса до 81 килограмма среди мужчин. Действующий чемпион мира и Европы. Тато Григалашвили, любимец публики, красавец-дзюдоист. Двукратный чемпион мира, два последних чемпионата мира он выиграл. И это его четвертый подряд финал чемпионата мира, начиная с 21 года. То есть 21, 22, 23, 24. Каждый раз Тато Григалашвили борется в финале чемпионата мира. В 21 году он уступил, в 22, 23 выиграл. Ну и сегодня будет бороться он с дзюдоистом, выступление которого стало сегодня большой неожиданностью для многих. Это 20-летний уроженец города, маленького города в Краснодарском крае, города Кропоткин, Тимур Арбузов борется сегодня в 20-летнем возрасте в финале взрослого чемпионата мира. Ну, несмотря на свои 20 лет, в этом году большой шлем в Тбилиси уже выиграл Арбузов. То есть нельзя назвать его таким уж неопытным дзюдоистом. На большом шлеме Парижа также в этом году он третьим стал. То есть ударный год получается у Тимура. Ну и посмотрим, насколько он сможет справиться сегодня с одним из лучших дзюдоистов современности Тато Григалашвили. Григалашвили жалко өткен әлем чемпионатынан кейін көп күрескен жоқ. Мастерс турнирінде қатысты, үшінші орын алды Мажарстанда. Одан кейін барып Еуропа чемпионатында екінші орын алды. Бұл жерде қазір есепке алынады ма екен жалпы? Да, но при этом мы видели его в декабре. Боролся он в Алматы. Женис Кап. Командалық турнирде. Да, и в одной схватке улетел Григалашвили. Бенгарда шабуылға көшті Арбузов. Партерде десіп бермейді. Мүмкіншілік беріп қойсаң болды. Димитрий Гочилаидзе де бұны жақсы біледі.
красная нашивка на спине у Григалашвили, что означает, что он является действующим чемпионом мира. Удастся ли ему сохранить эту нашивку до следующего года, скоро узнаем. Ой. Опасно контратаковал Арбузов сейчас. Григалашвили. Спортшики, да, Азерми Харангзар. Хорошо успел вывернуться в последний момент Григалашвили. Өзі шабуылдауға кірседі қазір, ең алдымен көп бір мүмкіншілік беріп болады сияқты Арбузовқа. Ищет свой захват Арбузов. Вернее, Григалашвили, но чуть не попадается на контрприем Арбузова сейчас. Осымен екінші рет бір қарымта шабуыл сәл бір. Оу, баспен қақтырысты. Было головой или пальцем? Не совсем я увидел. Вот здесь вот попытка броскать через голову, через спину, вернее, захватом туловища была со стороны Арбузова. Но заблокировал эту попытку Григалашвили. И при этом сам чуть было не бросил Арбузова. Бірақ түбі осыдан бір нәтиже шығатын сияқты. Я, қазір түсінімше Григалашвили жарақат алған екен, бас қақтығысқаннан кейін дәрігердің көмегіне жүгінуге мәжбүр. Енді сөзімді жалғастыратын болсақ, соңғы жылы көп күрескен жоқ. Дохада топ жарғаннан кейін мастерс турнирінде 3-ші орын алды. Мажарстанда бұл тамыз айында болған турнир, одан кейін қараша айында өткен жылдың Еуропа чемпионатында күресті. Финалға дейін жетіп, Ведат Албайрақ құтылған болатын. Түркия палуанына командалық турнирлерде өнер көрсетті. Еуропада Алматыға келіп күресті командалық турнирде. Одан кейін осы жылы, міне осы шапта бұрын Еуропа чемпионатында Хорватияда топ жарып, енді әлем чемпионатына келіп отыр. Тимур Арбузов осы жылы біз айттық Тбилисиде. 1-ші орын алды Гранд-Слэм турнирінде, Парижде 3-ші орын алған болатын. Жалпы ересектер арасында міне осы өткен жылдың соңынан бастап қана. Өткен жылдан бастап күресіп жүр. Оған дейін тек қана жастар арасында күрескен. 2023 жылдың жазында болған Ұлан-Батыр Гранд-Слэм турнирі бұл Тимур Арбузов үшін алғашқы турнир еді ересектер арасында. Медальсыз қайтты ол турнирден, одан кейін Хейдар Алиев Гранд-Слэм турниріне қатысты Бакуде. Онда да медальсыз қайтты. Жастар арасында әлем чемпионатына қатысып өткен жылдың күзінде онда қола медаль алды. Ересектер арасында Еуропа чемпионатына қатысып ол жерде де медальсыз қалған еді, бірақ міне көріп отырсыздар, не бары ересектер арасында өнер көрсетіп жүргеніне бір жыл болған жоқ әлі толықтай. Соның өзінде де жап жақсы нәтиже көрсетіп жүр. 2-1 Гранд Слэм турнирінен медаль алды, бірі алтын, бірі қола. Енді әлем чемпионатының финалына шығып отыр. Душанбеде күресті айтпақшы. Душанбеде Гранд Слэм турнирінде Тимур Арбузов жарыс жолынан шығып қалған болады, медальсыз қайтты. Бүгінгі турнир барысында Арбузов жарыс жолынан алғашқы айналымынан шықты. Басты жеңісі әрине бұл Тато Григалашвилидің басты қарсыласы Матиас Кассені ұтып кеткен болады. Бір бас жоғары болған жоқ, бірақ тактикалық жеңіске қол жеткізді. Матиас Касса 3-1 дешиді алып, бұл жүлде Хансо Кумаке жарияланған. Дәл осы Арбузовтың тобында біздің Абылайхан Жұбаназар болды. Жұбаназар өкінішке қарай жарақатына байланысты. Денсаулық сыр беруіне байланысты. Жарысқа қатыспайтын болды. Ал оның бүгінгі алғашқы қарсыласы Капецкий Адам осылайша екінші айналымға белдесу өткізбей өтіп Мажарстан өкілі Унгари Аттилан ұтты, бірақ кейін өзі өзбек палуаны Болтабоев Шарафиддинге есе жіберген болады. Енді бұл турнирдің әлі, егер жекелеген сайыстарды алатын болсақ, командалық емес, бұл турнирде әлі де 2 күн бар. Бұл салмақты біздің де спортшылар жеткілікті екенін естеріңізге сала отырайын. Ертеңгі жарыс күнде
бізде әлдер асында Екатерина Токарева және Аруна Жангилдина күреседі 70-78 келі салмақ дәрежесінде. 5-ші күні жарыстың 5-ші күні 100 келі салмақ дәрежесінде Нұрлыхан Шархан күреседі. Ерасыл Қажбаев плюс 100 келі салмақ дәрежесінде және Камила Берілқаш плюс 78 келі салмақ дәрежесінде. Демек, әлі де біздің 5-1-дей спортшымыз бар деген сөз. Байқағандай, өздеріңіз байқағандай, ерлер арасында бізде 90 келі салмақ дәрежесінде спортшы қатыспайды. Өйткені басқа салмақтарға басымдық берген екен. Жалпы IGF-тің ережесін білесіздер. Кейбір салмақтарда екі спортшы қосуға болады федерацияның өзінің таңдауы бойынша. Бізде ерлер 73-66 және 60 келі салмақ дәрежесінде 2-1-дей спортшыны қосқан болады. Ертең, егер жалпы программаны алып қарайтын болсақ, ертең бізде әйелдер 77-78 келі салмақ дәрежесінде, ал ерлер 90 келі салмақ дәрежесінде сайысқа түсетін болады. 90 келі салмақта бізде жоқ, ал әйелдер арасында 70 және 78 келі салмақ дәрежесінде бар спортшылар. Вернулся Григорашвили на татами и тут же провел подсечку. Вернулся он слегка изменившимся, с повязкой на голове. Зафиксирована, видимо, была его рана. Здесь промахнулся Арбузов сам подсечкой и чуть было не улетел на контр. Қарсыласының қимылын өзіне қарсы қолдан алды. Нужно полагать, что оба дзюдоиста успели восстановиться за это время. И с новыми силами, как будто ничего и не было, продолжает схватку. Жаңа бір мотивациямен оралған сияқты қазір Григорашвили. Өте бір қарқынды бастап отыр. Үзілістен кейін жап-жақсы. Міне қазір бірден бір өзгеріп кеткен сияқты. Вот эта фишка Григорашвили — поднимать из паркера и бросать через бедро соперников. Уже много раз такие победы дарил зрителям, но Арбузов был на чеку. Успел сам встать и заблокировал попытку. Жарластыруға болады белдесуді. Арбузов енді татуны біраз зерттегені білініп отыр. Оба дзюдоисты способны взорваться в неожиданный момент, и что они нами демонстрируют. Григорашвили сейчас заходит на Сеонаги. Арбузов его оббегает. Тут же Григорашвили заходит на джиу-джигатами. Рычаг в локте. Но Арбузов на чеку. Очень неплохо, кстати, борется Тимур Арбузов. 20 лет всего лишь парню. Барлық шабулдарына төтеп бере алды, бірақ әзірше соңғы дәл осы үзілістен кейін Арбузовтың шабуылдары азайып кетті. Так, как будто второе дыхание обрел Григорашвили в перерыве. Борется он более динамично, более свежо, что ли. Үзіліс керісінше дәл осы жарақат алып қалған Григорашвилиге әлдеқайда. Арбузов как будто немножко подгорел за это время. Нету в его движениях вот этого взрыва. Но я думаю, парень молодой, соберется еще. У нас 1,5 минуты до конца основного времени. Ну и пока что никто из соперников не выиграл никакой оценки. И также никто из них не наказан еще. Қазір берілетін сияқты. Енді бірнеше шабуыл жауапсыз қалды ғой. Арбузов алғашқы шиды алып отыр. Активность Григорашвили закономерно привела к тому, что Арбузов наказан первым шида за пассив. Ну, вернее, за неактивное ведение схватки, да? Пассивом тяжело назвать его постоянные передвижения. Негізі уақытың аяқталуына 1 минуттай ғана уақыт қалды. Арбузов қазір шиды алғаннан кейін бірден белсенді бола түсті. Ал Григорашвили бұған не жауап қайтарады? Жоқ. Шабуылды бастаған Григорашвили. Сумигаеши проделал сейчас Григорашвили. Арбузов активно сигнализировал рефери, что якобы он контратаковал и должен быть вознагражден японом за это, но судьи решили иначе. Бұл жерде Арбузов ешқандай бір шабуыл жасаған жоқ. Григорашвилидің қателігі. Шабуылды бастағанда тату. Пришел в себя Арбузов. Контролирует захваты своего грузинского визави и сам активно высекает соперника, подворачивается под приемы. Схватка обрела прежнюю динамику. Жақсы кірді, және Арбузовтың бірден қарымта шабуылы.
Хорошо заходил на Сионаге сейчас Григалашвили, но Арбузов контратаковал попыткой удушения забеганием. Григалашвили выскочил за пределы татами и этим себя обезопасил. Я казар партерде қорғанам деп алаңның сыртына шығып кеткен екен. Қазір түсінуімше Тато тағы да дәрігерлердің көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Мне осы сәт. Ну, здесь активно бросал Григалашвили. Здесь не было со стороны Арбузова никакой попытки проведения приема. Но хотя при этом Григалашвили бросал довольно опасно для себя, скажем так. Я как бы требовал Гюрген Джок, сол себе то, как хаслас на основу ход. Не аяк сырттағал да. Не дзе, не аяк требовал Гюрген Джок. Требовал Гюрсе, он да кім білет, басқаша олар мен бұл әдістің нәтижесін. Арғарай шабуын жалғастырмақшы олды бұл жерде. Мне Джуджи Гатаме, Григалашвилидің көздегені. Тағы да кішігірім үзіліс, түсінімше Тато Григалашвили тағы да дәрігерлердің көмегіне жүгінуге мәжбүр. Енді небәрі 17 секунд қалды. Өздеріңізде түсініп отырсыздар, біз бұл белдесуде қосымша уақыт, яғни голден скор тамашалайтын түріміз бар. Бүгін жалпы Григалашвилиге келетін болсақ, екінші айналымнан жарыс жолына шыққан болатын неміс палуаны Кимо Кавелюс тұтты. Өзінің бұрынғы танысы Ведат Албайрақтан екінші белдесуінде басын түсті. Сомон Махмадбековті ширек финалда ұтты. Махмадбеков енді қола медаль иегері. Одан кейін жартылай финалда Ли Джун Хуанды ұтты. Ол да қола медаль алып үлгерді. Енді алтын медальді Арбузовқа қарсы тарапқа салып жатыр. Десять секунд остается до конца схватки. И Уранаги бросает. Тато Григалашвили зарабатывает Япон. Япон дейді. Жоқ, қайдан қазір. Или Вазари зарабатывает, да? Вазари деді. Да, судья на ковре дал Япон. Сырттағы, е? Судейская коллегия дала Вазари. И 5 секунд у нас до конца. Атлады қазір алға. Арбузов Криспи дәрине Григалашвили. Жүріп алады қазір. Вот это очень опасный попытка со стороны Григалашвили. Енді біраз қинады Арбузов, шыны керек. Матиас Касеге қарағанда Григалашвили, ой, кешіңіздер, Арбузов жақсы бір бәсекелес болған сияқты. Третий раз подряд чемпион мира показывает на пальцах Григалашвили болельщикам. Енді бұған тек қана олимпиаданың алтынын қосу қалды. Өткен олимпиаданың медальсіз қалған бұл спортшы, естеріңізде болса, енді бұл жолы олимпиада чемпионы атануы мүмкін әбден. Трехкратный чемпион мира, трехкратный чемпион Европы. Всего Европу он 6 раз выигрывал по разным возрастам. Осы жылдың желтоқсан айында небір 25-ке толады бұл спортшы. Да, всего лишь 25 лет, кстати, только исполняется. Еще 24 года, правильно я подсказывает. Несмотря на свой юный возраст, уже такое ощущение, будто Григалашвили лет 10 борется на высшем уровне. На самом деле это, конечно, не так. Просто 4 последних чемпионата мира боролся этот грузинский дзюдоист в финале, показав великолепное дзюдо и трижды стал чемпионом мира подряд. Я Тёрчил Катарнан финалда, Шилет Катарнан олимп чемпиона. Сондықтан әрине бұл жігіт 81 келі салмақ дәрежесінде Париж олимпиадасының алтын медалына басты үміткер екеніне еш күмәніміз жоқ. Екі олимпиада арасындағы үш олимп чемпионатында алтын медаль еншіледі. Міне, қараңыздар. Мощно зашел буквально на вот этот бросок через грудь Уранаги. Нағыз грузилердің стилінде орындалған. В таком грузинском стиле, действительно. И вырвал победу на последних секундах основного времени схватки. Чемпиондық мінезде болсын айт, құрмет көрмен. Осымен әлем чемпионатының үшінші күнінде біз қорытындыладық. Алдағы үш күн міндетті түрде тікелей эфирде назарларыңызға ұсынылады. Сондықтан біз сіздермен қоштаспаймыз. Көгілдір экраннан ұзамаңыздар.
әлі де қатарынан үш күн дзюдодан керемет белдесулерді тамашалайтын боламыз.